Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы Python программалау тілі және оның ерекшеліктері. Негізгі төрт сұрақты қарастыратын боламыз. Python программалау тілі туралы жалпы мағлұматтар, шығу тарихы, ерекшеліктері. Бірінші сұраққа арналады. Екінші сұрақ Python тілінің мәліметтер типтері мен құрылымы. Үшінші Python тіліндегі программаның құрылымы. Төртінші Python тілінің енгізу шығару мүмкіндіктері. Жалпы сіздер программалау тілдерін өттіңіздер. Программалау тілдерінің белгілі бір программалау тілдерінің парадигмасына жататынын білесіздер. Бүгінгі таңда кең таралып отырған Python қуатты да қарапайым тіл болып табылады. 91 жылы мұны Нидерланд программисті Гвидо ван Россум ойлап тапқан. Python жалпы мақсаттағы жоғарғы деңгейлі тіл. Бұл тілді маңызды мәліметтерді өңдеуде де қолданылатын коммерциялық қосымшаларда құрылады. Орысша Python деп та атайды. Көпшілік жағдайда Python аталуы Monty Python-ның ұшатын циркі атаулы теледидарлық шоуына қатысты алынған тарихында. Негізінде Python тілінде көптеген мәселелер шешуге болады. Өзге тілдерден ерекшелігі сонымен қатар Python тілінің құрамында HTML файлдармен жұмыс жасау, хаттамалық сұраныстарды жүзеге асыру, графиктік интерфейстерді құру, веб-сценарийлер мен FTF форматтармен жұмыс жасау, аудио-видео файлдармен бейнелермен өңдеу, робототехникалық, математикалық, статикалық, аналитикалық, техникалық есеп, ғылыми есептеулер жүргізу тағы басқа арналған көптеген мәселені шеше аламыз. Жалпы тілдер программалау тілдерінің парадигмасы сіздерге белгілі. Соның ішінде Python программалау тілін құрылымдық деп те, объектілі бағытталған да, функционалдық программалау тілдерінің императивті аспектілі бағытталған программалау тілдерінің де мүмкіндіктерін жүзеге асыратынымен ерекшеленеді. Яғни Python-ды программалау барысында программалау стильдерінің қандайын да таңдауыңызға болады. Бүгінгі лекцияның соңында сіздерге программалау тілдерінің парадигмасы программалау стилі тақырыбындағы екі мәнжазбаны үйге ұсынатын боламын. Жалпы Python қазіргі таңда барлық платформаларда жұмыс жасайды Python тілі. Қалтадағы компьютерден бастап смартфонда мейнфреймдерде жұмыс жасайды. Жалпы Python тілінің де жазылған программалық өнімдер көп, соның ішінде кең тарап қоғамда аты белгілі мына төмендегі программалардың жазылғанын көріп тұрсыздар. Яғни іздеу жүйесі, сайт, веб қосымша құрылған веб фрейм қосымшасы, объектілі бағытталған сервер, компьютерлік ойындар, Linux әртүрлі дистрибьютерлерге арналған интерпретаторлар осы Python тілінде жазылған. Сонымен қатар программалау тілдерінің қолданысына, программалау тілдеріне деген сұраныстарға байланысты әртүрлі индекстердің жүргізіліп отыратынын білесіздер. Пайтон индексіне сәйкес Python-ның 5-ші орында, яғни Java, C, C++, C# тілдерінен кейінгі 5-ші орында тұрғанын атап өтуге болады. Жалпы Python тілінің ерекшелігіне мұндағы жаңағы Корбо технологиясының әсерінен құрылған жүйені қолданатынын айтуымызға болады. Python объектілі бағытталған программалау тілі, программалық модульдер мен мәліметтер құрылымы мұнда Python тілінде объект ретінде қарастырылған, олардың қасиеттері мен әдістері бар. Python тіліндегі ішкі программа функция ретінде ұйымдастырылады, мән қайтарылуда, қайтармауда мүмкін, бірнеше мән қайтарылуда мүмкін, мәліметтер құрметін ретіне қарай. Ережесіне сай ұйымдастырылған функциялар модульге біріктіріліп, модуль программада қолданылады, ал модульді қолдану арқылы есептеу жүйесінің уақыты мен жадыны үнемдеуге мүмкіндік беретінін білеміз. Python-ның интерпретаторында Python-ның программалық компиляциялау ортасы да бар. Python интерпретаторы Python интерактивті қабықшасы арқылы командалар мен амалдарды орындауға да мүмкіндік береді. Енді Python тіліндегі программаны қарамас бұрын оның типтері мен құрылымына, мәліметтерінің құрылымына қарайық. Жалпы мәліметтің ақпаратты құрайтынын білеміз. Кез келген программалау тіліндегі программа мәліметті өңдейді. Ал мәліметтердің статикалық және динамикалық түрде
сипатталып қолданылатынын білеміз. Python тілінің ерекшелігі өзге тілдерден айнымалы типтеу динамикалық түрде, яғни қозғалыспен жүзеге асырылады, яғни айнымалы типті тек орындалу барысында анықталады типі, меншіктелген мәнге қарай сипатталады және ол автоматты түрде жүзеге асырылады. Жалпы Python-ның кіріктірілген типтері бар. Логикалық немесе бульдік жолдық, Unicode жолдық, әртүрлі дәлдіктегі бүтін сандық, жылжымалы нүктелі нақты сандық, комплекс сандық, тағы басқа. Сонымен қатар кіріктірілген коллекцияларда қолданылады тізім, кортеж, қызым тізімнің бір түрі өзгертілмейтін тізім, сөздік, жиын, тағы басқа. Python тіліндегі барлық мәндер объектілер болып табылады. Ал атап айтқанда функциялар, әдістер, модульдер, кластар объект болып табылады. Олай болатын болса, объектілердің әдістері, қасиеті бар екені тағы белгілі. Объектілер екі түрге бөлінеді: сілтемелік объектілер, атомарлық объектілер. Атомарлық объектіге бүтін int, long, яғни қысқа, ұзын бүтін, үшінші версиясының дейінгілерде де бар. Float, яғни нақты, комплекс сандар жатады. Атомарлық объектілерді меншіктегенде олардың мәндері көшіріледі. Ал сілтемелікте оған көрсеткіш көшіріледі. Яғни мәннің тұрған орнының адресі. Сілтемелік объектілер өзгеретін және өзгермейтін болып бөлінеді. Өзгеретін, өзгермейтін сілтемелік объектілер деген кезде кортеж өзгермейтін, ал тізім мен сөздік жоғарыда айтып өткен өзгеретін объектіге жатады. Кортеж көп жағдайда тез жұмыс жасайды, сондықтан оның қажеттілігі пайда болған, сондықтан ол енді кіріктірілген. Енді кезілген программалау тілі секілді Python-да да айнымалы кең қолданылады. Кезілген мәннен тұратын жадының ататылған аймағы екені белгілі. Айнымалы атауы, яғни идентификаторы цифрлардан, әріптен және төменгі сызықты подчеркивание таңбасы тіркеліп жазылуымен құрала алады. Айнымалыны қолдану туралы айтатын болсақ, оған мән меншіктелген соң оны қолдануға болады. Әртүрлі операцияларда қолданылады айнымалылар, идентификаторы 15 символдан аспаған жөн. Мәліметке қатысты айтатын болсақ, Python тілінде бүтін 4 байт жаддан орын алатын int long, нақты тип 8 байттан float, комплекстік тип комплекс, str жолдық тип Unicode кодтау арқылы жолды береді, және байт, яғни 0 мен 255-ке дейінгі таңбасыз бүтін сандар тізбегі, байттар массивін құруға болады, лист тізім, тупл кортеж, сет жиын, фронтен сет өзгермейтін жиын, және дикт сөздік деген мәліметтерінің типтері қарастырылған. Енді жеке тоқталатын болсақ, бүтін тип сандарды жалпы Python тілінде мәлімет жолдық мән ретінде енгізіледі. Сондықтан сандық мәліметтермен жұмыс жасағанда бүтін нақты сандар бар екені, комплекс сандар бар екені белгілі, оларды алдын ала арнайы функциялардың көмегімен жолды санға аударып қолданылады. Мысалға көріп отырғандарыңыздай, int және float функциялар қарастырылған. Көріп отырғандарыңыздай, а айнымалысына int 19 жолдық мәнінің типін бүтін int функциясы арқылы бүтінге айналдырып меншіктету жүзеге асырылды. Сол секілді нақты сан жолда берілгенімен оны қиып тастау арқылы бүтін мәні меншіктелетінін мысалдан аңғару қиын емес. Міне, көріп отырғандарыңыздай, сыған нақты сан меншіктелгенімен ол бүтінге түрлендіріліп 19-да 19 шығарып тұрған аңғару қиын емес. Сонымен қатар сандарды әртүрлі санау жүйелерінде бейнелеуге болады. Екілік, сегіздік, 16-лық санау жүйесіне бейнелеп шығару үшін және оларды жол түрінде шығарылады. Мына жерде арнайы бин, окт, экс функциясының қолданып тұрғанын көру қиын емес. Сонымен қатар сол санау жүйелеріндегі сандарды жазу арқылы олардың ондық мәндерін алуға да болады. Міне, көріп отырсыздар. Сандарға қолданылатын негізгі амалдар мына қарастырылып отырған кестеде көрініп тұр. Бұл амалдарда мысалдармен де анық қойылды. Қосу, алу, көбейту, бөлу амалдары барлық программалау тілдеріндегі тәрізді.
Python тілінің ерекшелігі, жүрде екі слэш таңбасы арқылы бүтін мәнді бөлу амалы бар, екі слэш, және сонымен қатар проценттік бөлу амалы бар. Бүтін мәнді болу. Мысалға, 108-ге бөлген кезде 96-12 болатыны белгілі, оның қалдық бөлігі бөлінбейді. Сонымен қатар нақты санды бөлгенде де, оның бүтін мәнді бөлу жүзеге асырылады. Проценттік бөлуде x-ті проценттік таңбасы x-ті y-ке бөлгендегі қалдықты алу үшін қолданылады, 10-ды 4-ке бөлгендегі қалдық 2 дәрежесі. Өзге тілдерден ерекшелігі дәрежелеу 2 жұлдызшаны қатар қою арқылы да жүзеге асырылады. Міне 2-нің 3 дәрежесі 2 жұлдызша 3, 8 болатыны мәлім. Сонымен қатар таңбасын ауыстыру минус таңбасын қою арқылы модульдік мәні дәрежелеу сол C-дегі тәрізді по функциясы да қарастырылған. Сонымен қатар жоғарыдағы айтып өткен түрлендіру функциялары амалдары int, vin, oct, по дәрежелеу және өзге тілден ерекшелігі diff mod бүтін мәнді бөлу мәні мен қалдығын есептеу. Мысалға diff mod функциясын 17 және 5 мәндеріне тұрақты мәнді сандық мәндеріне қолданған жағдайда бүтіні 3 қалдығы 2 мына тәрізді нәтижені беретін болады. Сонымен қатар математикалық дөңгелектеу үшін round функциясы қарастырылған. Өзге программалау тілдерінен тағы бір айырмашылығы Python тілі ұзақ арифметиканы, длинную арифметика дейді орысшасында да қолдайды. Бұл үлкен көлемді қажет етеді. Міне мына амалдарды қолдануға мысал қарастыратын болсақ, қосу, бөлулерге амалдар қолданып тұрмыз дәрежелеуге, сонымен қатар 3-тің 150 дәрежесі. Ол ұзақ мән болатыны белгілі, бұл ұзақ арифметикадан мындай жолдық мәнді шығарып тұрмыз. Сонымен қатар қосымша бұл типтер объектілер болғандықтан оның қосымша әдістері бар, кейбіреуіне тоқталайық. Мысалға бүтін мәнді санды екілік санау жүйесіне ауыстырғандағы биттердің санын қарауға болады. Бұл биттердің саны таңбасы мен және сол санау жүйесінің префиксін қойылатын таңбаларды қосып есептемегендегі цифрлардың санын береді. Міне көріп отырғандарыңыздай n-37 болатын болса, оны win функциясымен көмегімен түрлендірген жағдайда n-ге мынадай жолдық мәнді алатынымыз белгілі. Бұл минус таңбасы және мынау v бұл бинарлық екілік санау жүйесіне көшірілгенін білдіреді де, одан кейінгі цифрлардың саны 6-ау, осы length функциясы сол 6 ұзындығын қайтарып береді. Сол секілді керісінше осы сандарды бейнелейтін байттар жолын қайтарып алуға болады. Int 2 bytes функциясы бар. Бұл жерде мына мысалдардан түсіну қиын емес. Сол секілді нақты сандарға бүтін сандар секілді амалдар қолдануға болады. Арифметикалық амалдарды нақты сандар ескертетін жағдай ұзақ арифметиканы, ұзын арифметиканы қолдамайды. Дәлдігін арттыру мақсатында өзге де децимал және фракшн объектілерін қолданылады. Сонымен қатар float as integer ratio қатынасы осы санға тең болатын бүтін сандар жұбын анықтайды. Және нақты сандар жиынына бүтін сандардың енетіндігі белгілі. Олай болатын болса, алынып тұрғаны нақты санның мәні бүтін еместігінде анықтау мүмкіндік беретін isIntager функциясы бар. 16-лық санау жүйесіне айналдыру функциясы нақты санды. 16-лық санау жүйесіндегі жолды керісінше нақты санға айналдырған from функцияны көріп отырсыздар және міне мысалдар. Стандартты сандардан арылған өрнектермен қатар пайдалы модульдер де бар. Маза модулінде күрделі математикалық функциялардан тұрады. Маза модульді қолдану үшін оны алдымен импорттап программаға жүктеу қажет, программаға импорттау қажет, жолын ашу керек. Басқаша айтқанда импорт маза десек жеткілікті, бірақ ол модуль болғандықтан модульдің элементтері селекторлық жазба арқылы maza.py мысалға математикалық тұрақты пидің мәнін алу үшін мынадай түрде интерпретаторда шақырып отырмыз. Пидің мүмкін болу. Сол секілді түбір астындағы мәнін табу үшін 85-тің міне мынадай шақырылу жүзеге асырылады. Кез келген айнымалы санды
мәнді меншіктейтіні белгілі, мәнді клавиатурдан немесе өзге логикалық құрылғыдан енгізумен қатар кездесетіндер генератор арқылы да генерациялауға болады. Ол үшін рандом модулі қарастырылған, рандом модулі жүктеліп, соның ішіндегі мысалға ең қарапайымы рандом функциясын шақыру әрекеті жолы Python-да мына түрде жүзеге асады. Математикадағы комплекс сандарды да еркін өңдеуге болады Python тілінде. Комплекс сандарға қолданылатын амалдардың өзіндік ерекшелігі ескерілген, соған сәйкес функциялары ұйымдастырылған. Комплекс сандарға қосу бөлу амалдарының жүргізілу мысалын міне көріп тұрсыздар. Сонымен қатар комплекс санның түйіндес санында есептету мүмкіндігі бар. Міне мына функция. Сонымен қатар комплекс санның жорамал және нақты бөлігінде ажыратып алуға болады. Ол үшін арнайы міне x деген комплекс сан тұратын болса, оның жорамал бөлігін және нақты реал бөлігін экранға шығарту функциясы мұндай жүзеге асады. Комплекс санға сандарды салыстыруға болмайтыны мәлім. Егер сіз екеуін салыстырып нәтижесін экранға сұрайтын болсаңыз, мынадай сізге қате хабарланатын болады. Тек комплекс сандардың теңдігін тексеруге болады. Теңдігін тексерген жағдайда ақиқат немесе жалған логикалық мәні экранға шығарылатын болады. Сонымен қатар комплекс санның модулінде абсолюттік функциясына көмегімен қарауға болады, дәрежелеуге болады. Жалпы комплекс сандармен жұмыс жасауға арналған кеңейтілген функциялар CMAS модулінде қарастырылған. Логикалыға мәндер келесі. Логикалық тұрақтылардың екі ақиқат және жалған екі мүмкін болатын мәнінің бірін меншіктейтін білеміз. Логикалық амалдар мен логикалық есептеулер нәтижесі логикалық мәнді беретіні белгілі. Логикалық мәндерге де салыстыруға кіші үлкен тең немесе тең емес терістеуге болады. Сонымен қатар and, or, in логикалық амалдар қарастырылған ақиқат және ақиқан логикалық және логикалық немесе ain қандай да бір элементтің жиынға тиістілігін тексеру логикалық амалы бар. Оның тиісті тиісті еместігіне байланысты ақиқат немесе жалған мәнін қайтарады. Сонымен қатар математикадағы x мәнінің a аралығында жатқандығын тексеруге мүмкіндік беретін логикалық тізбектің, яғни x үлкен болса адан және x кіші болса бидан логикалық құрама шартының программалау барысында шартын мынадай қылып жазуға болатын да амалы қарастырылған. Модульді жоғарыда айтып өткеніміздей, модульді алдын ала импорттап алу қажет қолданылатын модульді. Ол модульдің импорттау үшін импорт қызметші сөзі қолданылып, модульдің атауы көрсетіледі. Модульді толығымен немесе оның ішіндегі нақты бір функцияларды да импорттау мүмкіндігі бар. From модуль, импорт, мына жерде функциялар тізбегі көрсетіледі. Бұны практика лабораториялық жұмыстың артында кеңінен қолданатын боламыз. Python тілінде меншіктеу үшін бір теңдік, ал салыстыру үшін екі теңдік таңбасының қатар жазылатыны ескерте өтейін. Меншіктеу және салыстыру амалдарын тізбектеп қолдануға да болады, бірақ оларды араластыруға болмайды. Мысалға A, B, C айнымалыларына жеке-жеке 4 мәнін меншіктегеннен гөрі A меншіктейді V-ны, ол меншіктейді S-ны, S меншіктейді 4-ті деп жазуға болады. Сол секілді A-ның V-дан кіші екендігін, V-ның 5-тен кіші екендігін де шартты мына түрде тізбектеп жазып пайдалануға болады. Шарт қоюға болады. Ал бірақ мысалға а кіші болса бұдан в меншіктейді 4-ті деген амалды араластыруға болмайды. Сонымен қатар программалау тілдерінде кең қолданылатын құрама шарт немесе операторлық жақша түсінігі бар. Пайтында операторлық жақша қарастырылмаған, бірақ құрама операторлар дейміз жаңағы бір уақытта орындалатын бірнеше операторлардың тобын көрсету үшін оларды жолдың басынан бастап белгілі бір пробелдер санын тұрақты түрде тастау, яғни отступ белгілі бір бірдей отступ жасау арқылы ерекшелендіре отырып топтастырып құрама оператор анықталады. Сонымен қатар құрылымдық элементтерін санаған кезде де программалау тілдерінде нөлден бастап
саналатын болса, Python тілінің ерекшелігінде теріс элементтер ретінде де санауға болады. Бұны да алдағы уақытта тоқталатын боламыз. Енді кезгілген программалау тілін бергенде алдындағы программасының құрылымын анықтау қажеттілігі мәлім. Python тіліндегі программа мәліметтерді енгізу шығару және оларға амалдар қолдану командалар тізбегінен тұрады. Жай командаларды бір жолға жазу ұйғарылған. Ал құрама операторларда жолдың алдында қойылатын парабелдердің рөлі маңызды. Манағы айтып өткендей, отстоп құрама операторларды берген кезде оларды белгілі бір парабелдерді тастау арқылы ерекшелендіріп жазылады. Программа Python тіліндегі программаны кезілген текстік редакторда құрып, бай кеңеймесімен сақтап, оны программалау ортасында шақырып жүзеге асыруға болады. Алғашқы кезгілген программада комментарийдің қолданылатыны белгілі. Комментарий решетка таңбасы арқылы жүзеге асырылады. Мысалға көріп отқандарыңыздай, міне қарапайым енгізу, жолды енгізу операторын қоятын болсақ, RAF input функциясының көмегімен жүзеге асырылады. Name айнымалысына меншіктеу оператор арқылы RAF input функциясы арқылы жолда енгізілген мәнді меншіктейді. Сол енгізілген name айнымалысындағы жолдық мәнді print функциясының көмегімен не былайша шығарылады. Мұнда print функциясының үш параметрден, яғни екі тұрақты жолдан және name айнымалысынан тұрғанын көру аңғару қиын емес. Python тіліндегі енгізу шығару мүмкіндігіне келетін болсақ, айнымалының мәндерін енгізу үшін функцияны қолданатынын атап өттік. Мұнда input және wrap input екі функция қарастырылған. Функциялар аргументтер ретінде көмекші жолдарды қолданған дұрыс. Көмекші жолдар тырнақшаға немесе апостроф қалынып жазылады. Мысалға, Паскал тілінде тырнақшаға, C тілінде тырнақшаға да апострофқа да жолдың алынатыны мәлім. Python-да екеуіне де алуға болады. Input функциясын қолданғанда сандық мәндердің өзін, ал жолдық мәндерді тырнақшаға алу қажет. Мысалға, input мына жерде функциясын шақырдық. Клавиатурдан енгізілген 12 мәніміз Enter-ді басқаннан кейін осы айнымалысына меншіктелетін болады. Сонымен қатар, input функциясында хабарлама шығару мақсатында көмекші жолдарды қолдануға болады. Онда орылтырнақ шағылынған аргумент ретінде көрсетілген тұрақты экранда шығарылып сұралатын болады. Сонымен қатар, өзге тілдерден ерекшелігі бірнеше айнымалыны енгізген кезде, бірнеше айнымалыны меншіктеу амалының сол жағында бірнеше айнымалыны түрлер арқылы ажыратып, бірнеше мәнін қатар енгізуге де болады. Бұл уақытта осы неше айнымалы көрсетілсе, айнымалыға сәйкес мәндерді үтір арқылы ажыратып, енгізіп, интер басылуды бассақ жеткілікті. Python-ды жолдық мәліметтерді енгізу үшін сонымен қатар wrap input функциясы қолданылатынына мысал жоғалыда келтірдік. Input функциясы тәріздес ерекшелігі бұнда жолды тырнақшаға алу қажет емес. Егер сан енгізілсе, онда оны жолға түрлендіреді. Жолдық мәліметті енгізіп алынады. Мінекей көріп отқандарыңыздай жолға атын сұрап Омар, оның аты міне жолдық мән ретінде. Ал жасым нешеде дегенде енгізілген 12 мәнің, бұның мына айнымалыға 12 жолдық мән ретінде енгізілетінін сол айнымалының мәнін шығару арқылы көріп тұрмыз. Нәтижені шығару үшін print инструкциясы қолданылады. Бұл функция емес. Print мысалға сәлем тұрақты жолын шығаратын болсақ, экранға сәлем жолы шығарылады. Сонымен қатар кортеждер, тізімдерді шығару мүмкіндігі де бар. Міне, Т айнымалысына А, Б, С, Д мәндерінің айнымалыларының мәндерін енгізіп, оны енгізу мүмкіндігін қарастырып тұрмыз. Мұнда әртүрлі элементтерден тұратындығын 5 бүтін сан,
жолдық мән минус 3 және жол енгізілген көріп тұрмыз. Және осыдан бізге print t объектісін экранға шығарып тұр. Алынған мәндерді шығару барысында хабарламаны да тұрақты көмекшілі жолдарды қолдану арқылы мына түрде де түрлендіріп шығаруға болады. Бүтір арқылы ажыратылған бірнеше мәнді шығарғанда print олардың арасына автомат түрде пробел қойып шығады. Міне мына жерден нәтижелік кортежді объектіні немесе көріп тұрмыз. Әртүрлі мәндерден құралған. Жалпы қысқаша осындай жоғарыда айтып өткендей мән жазба тақырыбы программалау парадигмасы және программалау стилі деген екі тақырыпта мән жазбаны таңдап алуларыңызға болады. Және мына көрсетілген әдебиеттер арқылы осы тақырып сұрақтар бойынша мәліметтеріңізді оқып, үйреніп, толықтыруларыңыз сұралады. Сау болыңыздар. Бүгінге осы.